Ассалаумағалейкум, құрметті миллионерлер, сіздермен бірге мен Зеқымбет. Бүгін біз Интрейд Барда сауда жасайтын боламыз. Сол себепті видеоға лайк, подписка от души басамыз, ал біз бастаймыз. Сонымен, достар, бүгін біз бинарный опционда сауда жасайтын боламыз. Бұл сауданың барлығын мен Бандикам арқылы алдын ала жазып қойған болатынмын. Өкінішке орай, мен прямой эфир қазір түсіре алмай жүрмін, себебі бізде үйде бала бар. Бізде бала уже 5 айдан асып келе жатыр. Әйелім там тамақ істейді, үй жинайды, тағы күнде бір нәрсе істеп жүреді. Сол кезде мен баланы ұстап жүремін. Баланы жалғыз қалдыруға өте қауіпті, себебі алдында біз бір отыратын не бар, отырғызып қойған кезде кәдімгідей жанында отырған өзінде кәдімгі құлайын деп, не істейін деп, сөйтіп не істеп ұстап отырасың, былай айтқанда. Сол себепті мен видео түсіріп отырған кезде әйелім там баланы ары бері жүріп, қыдырып деген секілді жүреді. Сосын барып үйге жұмыс бастаған кезде маған береді, мен ұстап жүремін. Сол себепті ұстап жүрген кезде видео түсіру мүлдем мүмкін болмайды. Сол себепті ол жағынан сіздер түсінесіз деген ойдамын. Ал біз қазір жоғары қарай сделкаға кірген болатынбыз. Қазір біз сигналымыз плюс болды ма немесе минус болды ма, сіздерге бірнеше минуттан кейін қайтып оралатын боламын. Сонымен, достар, сигналдың аяқталуына бір 10 секундтай уақыт қалды. Бізде әзірше ойдағыдай келе жатыр, бірақ опасный ситуация. Мына жақта кішкене сигнал кідіріп қалды. Бірақ бізде бұл сигналымыз қуанышқа орай плюспен аяқталды. Ал, достар, мен қазір тағы бір сигнал көрдім. Мына жақтан көріп отырсаңыздар, бізде төмен қарай тренд болған. Бірақ соңғы осы несін қараған болсаңыздар, ақырындап уже уровень бойынша бізде пробитие болып жатқан сияқты. Мен осылай ойлаған болатынмын. Себебі осы линия бойынша бізде уже ақырындап жоғары пробитие болып жатыр. И менің ойымша, мен жоғары қарай ары қарай пробитие болады деп кірдім осы жерден. Енді көреміз, мен оны дұрыс таптым ба, дұрыс таппадым ба. Қазір сіздерге бірнеше минуттан кейін қайтып оралатын боламын. Сонымен, достар, сигналдың аяқталуына бірнеше секундтай уақыт қалды. Біздің сигналымыз осы маңайда тұр. Былай плюс болатын еді, жоғарыға шығатын болса, бірақ мына жақта өкінішке орай, міне көріп отырсаңыздар, минусқа кетті. Сол себепті біздің бұл сигналымыз бізде минус жабылды. Мен қазір сіздерге бұл сигналға не себепті кіргенімді қысқаша көрсетіп жіберейін. Не себепті мен мына жақтан жоғары кірдім. Енді қараңыз, достар, мына жақта мен не себепті жоғары кірдім десеңіздер, бізде мына жақта міне тренд кетіп бара жатты. Жоғары жақтан осы уровень бойынша жақсы отработка болған. Мына жақтан бізде ложный пробитие болған. И мына жақтан тоже ложный пробитие, скорее всего, болды. Менің ойымша, себебі мен мына жақтан жоғары кірген болатын, минусқа кетті бізде. Мен мына жақта не себепті жоғары кірдім десеңіздер, мен былай ойладым. Бізде уже мына жақтан ложный пробитие болды. Бір рет болды, и төмен кетіп қалды. Одан кейін екінші рет ложный пробитие, скорее всего, біріншіден болмауы мүмкін, екіншіден мына жақтан бізде уровень міне жоғары тірелді, и потом барып ары қарай жоғары кетті. Жоғары кетті, потом барып мына жақтан уровеньге қайтып келді да, осы уровеньнен тағы жоғары кетуі мүмкін деп ойлаған болатынмын. Бірақ мен ойлағандай болған жоқ, ары қарай уровень төмен кетіп қалды. Сол себепті бұл жақта мен минусқа жабылдым. Ал біз қазір басқа сигнал іздейтін боламыз. Сол себепті қазір сіздерге бірнеше минуттан кейін тағы қайтып оралатын боламын. Сонымен, достар, мен тағы бір сигнал таптым. Қазір осы сигналға жоғары кіретін боламын. Мына жақта мен коробка көрдім. Одан кейін бізде жоғары жақтан төмен қарай выстрел болды. Мына жақтан бізде төмен қарай выстрел болды. Оның алдына қарасаңыздар, мына жақта бізде жақсы уровень тұр. По идее, достар, коробка болған кезде бізде алдыңғы жақтарда жақсы уровеньдер болу керек. Сол кезде коробка бізде жақсы отработка болады. Міне, мына жақта мен жоғары кіреді деп осылай қазір жоғары кіретін боламын. Міне, осы жақта мен төрт долларға жоғары сигнал аштым. Енді қазір күтетін боламыз. Сонымен, достар, сигналдың аяқталуына бірнеше секундтай уақыт қалды. Бізде қазір жақсы отработка жасады біздің коробкамыз. Енді бізде бұл сигнал тоже плюс болды. Сонымен, достар, мен осымен сигналымды аяқтайтын боламын. Бізде 2 плюс 1 минус. Бізде, қателеспесем, табысымыз бағана бізде төрт доллардан үш жарым доллар түсті. То есть үш жарым доллар, үш жарым доллар, 6 доллар, 2 доллар, примерно 4, 4-5 доллар бізде бүгін плюс. Міне, достар, осылай өзіміздің сауданы аяқтайтын боламын. Депозитіміз ақырындап өсіп келе жатыр. Алдағы уақытта, құдай қаласа, 100 долларға жеткізетін боламыз. Потом барып 100 долларын ары қарай тағы да асыратын боламыз. Құдай қаласа, может, тағы вывод жайлы видеоны түсіретін боламын. Достар, егер интернет бар бойынша сауда жасағыларыңыз келсе, бүкіл сілтеме астында, астына өтіп, регистрация жасап, там верификация өтіп, осы жаққа криптовалюта арқылы толтырып, менде ол жайлы видеом бар, сосын барып сауда жасасаңыздар болады. Алдағы уақытта, достар, егер спрос ақырындап көбейетін болса, менде жабық чат ашу жоспарда бар осы трейдинг бойынша. Сосын барып өзі біз барлығымыз бірге отырып, осы бинарный опцион бойынша сауда жасайтын боламыз. Ну, менде жоспар бұл жағынан тоже бар. Сонымен, достар, видеоны қолдап отырамыз. Сіздермен болған мен, Зе Құлымбет. Барлығымызға чики-пау. If I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my